Бүгін Қытайда ең романтикалық әдемі күн. Шығыс күнтізбесі бойынша жаңа ай туғанда бұл елде Юан Сяодзе немесе Шамдар мерекесі аталып өтіледі. Халық түнде жаңа жылдың алғашқы айын қарсы алады. Хан патшалығының тұсынан бері 2000 жыл болған бұл дәстүрді қытайлықтар асыға күтеді. Жер-жерлер түрлі түсті шамдармен безендіріліп, ертегі әлеміне тап боласыз. Бұл мереке барлық қалада кең ауқымда аталып өтіледі. Аңыз бойынша жаңа жылда көз жұмғандардың рухы жерге түсіп, өздерінің жақын туыстармен аталған мерамды атап өтеді екен. Ал олар үйлеріне қайту үшін миллиондаған шамдар жолды жарықтандырып тұрады. Қытайлықтар үшін бұл мерам махаббат күні саналады. Қытайлықтар үшін бұл мереке ең романтикаға толы күн. Ежелде бұл күндері басы босқыздарға серуендеуге рұқсат етілген. Сондықтан бүгін сүйіктімді кездестірсем деймін.